соның 30 жылғы еңбегін далаға таттай ма? Адам баласы болғаннан кейін бір жамандық, бір жақсылық болмай ма? Солай ма? Қаннан да қателік кетеді. Солай ғой, иә? Надо смотреть по заслугам. Я думаю, что у него заслуги большего, чем сегодня кто-то что-то предлагает. Елбасы деген ұстазға Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев лайықты адам болды. Бола алады да. Бірақ ендігі жағдайда, мынандай қоғамда мен ол кісінің орнында қалған өзім жалпы қаламаймын. Ну, как бы толку не было, то, что он был и есть, в принципе, разницы особо нет. А он достоин статуса? Я думаю, нет. Кезінен бастап енді елбасы деген атпен келе жатыр. Мүмкін алғашқы президент деген атпен қалу дұрыс шығар деп ойлаймын. 100% алып сай салу керек болды. Қажет жоқ. Қосымша барлық семействасымен қосып ала салу керек болды. Басқалары жастарға орын беру керек қой. Лайық емес. Мұның бәр нәрсенің өзінің уақыты бар. Уақыты бар, иә. Мало убрать статус елбасы, его надо судить по всей строгости закона и конфисковать все имущество. Ұрлықтарын бәрін қайтару керек. Мына көшелер, Назарбаев деген көше, мектеп, жаңағы парктарын. Кезінде жұмыс істеді, жақсы жұмыс істеді, бірақ оншалықты атаға абыройын енді қолдан жасауға болмайды. Президенттің барлығы бірдей болды. Жақсы емес пе? Енді не жақсылық істеді халыққа осы жылдан бері? Я көркін деген жоқ, я заводымыз жоқ, я фабрикамыз жоқ, бір шығарып жатқан бір өніміміз жоқ. Пенсионер қазір еңбегі сіңген жоқ емес, халыққа еңбегі сіңді, бірақ соңғы кездерде өте халыққа деген мейірімсіздігі, осы Қазақстанды құлдыратуы, осы жөніне менің пікірім шамалы, көңілім көншімейді.